Өскеменде орталық сайлау комиссиясы өкілдерінің қатысуымен көшпелі семинар өтті. Онда сайлауға қатысты ең маңызды шаралар талқыланды. Мәселен, 19 наурызда дауыс берушілерге бір емес 5 бюллетен ұсынылады. Демек, азаматтарға әр бюллетеннің не үшін арналғаны нақты түсіндірілуі керек. Бұл оңай шаруа емес. Айта кету керек, тез ажырату үшін және дауыс есептеу барысында шатасулар болмау үшін бұл әртүрлі түсте болады. Жалпы, облыста қазір 533 сайлау учаскесі жұмыс істеп тұр. 500 мыңға жуық сайлаушы тіркелген. 4 наурыздан бастап әр тұрғын өз дауыс беру учаскесінде бар жоғын анықтай алады. Жергілікті атқарушы органдар сайлаушылардың тізімдерін жасап, учаске сайлау комиссияларына берілді. Және де осы сайлау кезінде, егер де өзінің тіркелген жері бойынша азамат болмаған жағдайда, 4 наурыздан бастап есептен шығару куәліктерін алып, өздерінің барған мекен жайлары бойынша дауыс беруге қатыса алады.